Қазақ биі бишінің қозғалысы мен дене қимылы арқылы көркем образды бейнелейтін ұлттық сахна өнері. Қазақ биі көшпелі малшының тұрмыс тіршілігін, табиғат көріністерін ұлттық таным талғамға сай көркем бейнелейді. Қазақ биінде орындалатын қимылдың алатын орны мен өзіндік мағыналары бар. Қазақтың би қимылдары алуан түрлілігімен ерекшеленеді. Қазақ халық билері табиғат құбылыстарына, аң жануарлар, құс бейнелеріне байланысты болып келеді. Сол қимылдардың бірі өрнек қимылына тоқталатын боламыз. Өрнек ою немесе оймақ деген мағынаны білдіреді, және ол қимыл бел тұсында орындалады. Бастапқы қалып, екінші қалыпта қолымыз шынтақтан бастап қолдың төменгі бөлігін өзіне алақанды жоғары қаратып, саусақ ұшымен қозғаймыз. Содан кейін алақанды жоғары қаратып, шеңберсіз отырып, бастапқы қалыпқа әкелеміз. Бұл қимыл ары қарай жалғаса береді. Және бұл қимылды біз екі қолмен бір мезетте орындаумызға болады.